Қазақстанда архившілер күні 2020 жылы үкіметтің қаулысымен 22 желтоқсан деп бекітілген. Бұл кәсіби мерекеде Павлодар облысының архившілері Екібастұз қаласына ат басын тіреп, кең көлемде атап өтті. Жалпы енді бүгінгі мерекені осы керекудің төрінде емес, Екібастұз қаласында өткізіп жатқанымызды өзінің бір себебі бар. Себебі өздеріңіз білесіздер, бұл өте жас мереке, күні кеше ғана бекітілген мереке ретінде. Соны алғашқы жылдары Павлодар қаласында өткіздік. Енді биылғы жылы Екібастұзды таңдап алып отырмыз. Себебі Екібастұздағы архивтің құрылғанына биыл 45 жыл толып отыр. Осы алтын қорымызды, құнды дүниемізді сақтайтын мамандар, сіздердің еңбектеріңіз қашанда абыройлы, құрметке ие. Сондықтан қай уақытта болсын сіздерді құрметтейміз, сіздермен мақтанамыз. Осы мереке сіздердің құрметтеріңізге бекітілгенде бек қуаныштымыз. Бүгінде Екібастұз қаласының мұрағатшылары біраз істің басын қайырыпты. Жыл басынан бері 30 мыңға жуық мемлекеттік қызмет көрсеткен, 200-ден аса облыс көлемінде көрме ұйымдастырған. Сондықтан салтанатты жиын барысында сала өкілдерінің атқарған жұмыстары қорытындыланып, архив саласына қосқан елеулі үлесі үшін бірқатар қызметкерлер Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігінің құрмет және алғыс грамотасымен марапатталды. Мен осы архивта жұмыс қызмет атқарғаныма 18 жыл болып қалды. Жеке құрам бойынша құжаттармен жұмыс жасаймын. Менің міндетім еңбек ақылы және еңбек өтілі жөніндегі анықтамалар жасау. Көптеген адамдарға мен осындай қол ұшымды беріп атқаныма өте қуаныштымын. Менің анықтамаммен көптеген адамдар зейнеткерлікке шығып жатыр. Министрліктен құрмет грамотасын алып отырмын. Енді еңбегім еленіп бағаланып жатқанына өте қуаныштымын. Бүгінгі архившілер күнімен өзімнің әріптестерімді шын жүректен құттықтаймын. Еңбектеріне жеміс тілеймін. Құнды деректерді көздің қарашығындай сақтап, тарихтың бұрмалауына жол бермейтін архив саласының қызметкерлеріне Павлодар облысы әкімінің марапаты да тағайындалды. Айнұр Оранбайқызы, Елбасы саласы мемлекеттік архивінің жеке құрам бойынша құжаттардың сақталуын қамтамасыз ету және құжаттарды пайдалану бөлімінің біліктілігі жоғары деңгейдегі екінші санатты архивисі. Жакенова Алтынай Бостайқызы, Екібастұз қаласы мемлекеттік архивінің ұлттық архив қорының құжаттарымен және ведомстволық архивтермен жұмыс жөніндегі бөлімінің біліктілігі жоғары деңгейдегі екінші санаттағы архивисі. Сондай-ақ Екібастұз қаласы әкімі мен қалалық мәслихаттың марапаттары да табыс етілді. Жалпы жиында барлығы 25 архив саласының қызметкерлері түрлі дәрежелер бойынша марапатталды. Шара ары қарай концерттік бағдарламамен жалғасын тапты. Атамұра мәдениет орталығының өнерпаздары әуелете ән шырқап, сала мамандарының көңілдеріне шаттық ұялатты.